24 кезе телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен, Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әріптестерім сіздермен мәдени өмірдің басты жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Елордамыздағы аса танымал суретшілердің бірі, бейнелеу өнерінің ұстазы. Осының бәрі Төлеуғазы Байғалиев жайында. Бірнеше жылдар бойы автор өзінің орасан зор тәжірибесін шеберхана қабырғасында шәкірттеріне жеткізуде. Тілшіміздің сюжетіне назар салайық. Қазіргі таңда Төлеуғазы Байғалиев 50-ге жуық шәкірт тәрбиелеп отыр. Суретші атындағы студия бүлдіршіндерді 5 жастан қабылдайды. Алайда мұнда ересектер тобы да кездеседі. Вот они желание приходит ко мне рисовать. Ынта тілегі барлар сурет салудың қыр сырын үйренуге келіп жатады. Мен ең алдымен олардың құлшыныстарына қараймын. Мысалы, кейбір балалар келе сала аттың суретін салғысы келеді. Біз оны саламыз. Басында ұқсамауы мүмкін, бірақ уақыт өте үйреніп кетеді. Жылдар бойы Төлеуғазы Байғалиев бірнеше жас талантты суретшілерді дайындап шықты. Солардың көбі Франция, Чехия, Италия, Біріккен Араб Әмірліктері сияқты әлемнің үздік академияларында оқып жүр. Төлеуғазы Байғалиев академиялық кескіндемені талап ережелеріне сай оқытады. Байғалиев студиясы қарапайым қарындаштан бастап, акварель, гуашпен салуды үйретеді. Шәкірт жаңа істе жетістікке жетер болса, ол әрі қарай маймен салуды қолға алмақ. Таяуда ғана Астана қаласының заманауи өнер мұражайында атақты суретші мен оның шәкірттерінің ортақ көрмесі ұйымдастырылды. Жалпы сурет салуда майды қолданар кезде судың қажеті жоқ. Арнайы сұйылтқышпен салынады, ал акварель ол кейін өшіріліп қалады. Мен табиғат аясында отырып сурет салғанды жақсы көрем. Себебі көңілім көтеріледі. Түрлі түсті бояулар қажет болады. Суреттерім көбінесе далада салған уақытта сәтті шығады. Қазір суретшінің шеберханасында оқытудың жаңа әдісі мультипликациямен жұмыс жасауы тамыр жайып келеді. Мұнымен қатар студия оқушылары мүсіндік ермексаздан өз туындыларын жасайды. Ал Төлеуғазы Байғалиев суреттің қыр-сырын танытатын бейне дәріс жасап шығарып, оны әйгілі танымал YouTube ғаламтор сайтына жариялауды жоспарлап отыр. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест айдарынан біле аласыздар. Зальцбургтік фестивальде Леонара партиясын әлемге әйгілі ресейлік әртіс Анна Нетребко орындаған Вердидің Трубадур операсының қойылымы сәтті болып, көпшілік көңілінен шықты. Зальцбургтік қойылым Нетребконың лирика-калатурлық репертуардан лирика-драмалық репертуарға бір жолы көшуінің көрінісі атанды. Өткен маусымда ол бірнеше Еуропаның театрларында өнер көрсетуден Гуноның Фауст операсындағы Маргарита партиясы дауысына келмейтіндігін айтып бас тартқан еді. Оған қоса былтырғы Зальцбургтік фестивальде ұсынылған Верди альбомы опера жұлдызының жаңа қалау ықыласын танытты. Спектакль Нетребко мен Пласида Доминго-ның сахналық кездесуінің жаңа нұсқасы атанды. Бұл әлемге аты мәшһүр әнші өткен 10 жылдықта Трубадурдағы Манрика партиясын тенор дауысымен орындаған үздіктердің бірі еді. Алайда 73 жастағы баритон иесі Доминго граф Ди Луна партиясын орындады. Вен филармониялық оркестрі мен Вен операсының хоры қатысқан спектакльге итальяндық дирижер Даниэль Гатти дирижерлік етті. Бұл жолы Манрика партиясымен ерекшеленген итальян тенора Франческо Мелли болды. Ал Азученнаны канадалық контральто Мари Николь Лемьо орындап шықты. Трубадур операсы Зальцбургте қайтадан 21 және 24 тамыз аралығында көрсетілмек. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.